Украина парламенті елдің Европа одағына және НАТО-ға өту бағытын конституцияға бекітті. Негізгі заңға осындай өзгеріс енгізу туралы жобаны 334 депутат қолдап дауыс берген. Осыған дейін Киев Европа одағымен кең ауқымды сауда туралы келісімге қол қойды. Ол құжат 2017 жылы қыркүйекте күшіне енді. Ал Донбасста соғыс басталғаннан бері Украина НАТО-ға кіруге күш салып жатыр. Алайда Ресей өзінің батыс шекарасына Солтүстік Атлантикалық альянс әскерінің жақындауына әу бастан қарсы.